депутаттық сауал қазақстан республикасы су ресурстары және ирригация министріне арналады бұған дейін ә, әріптестеріміз су мәселесін көтерген болатын дегенменен ә, су мәселесі өзектілігін жойған жоқ су бұл өміріміздің өзегі экономиканың көзі біріккен ұлттар ұйымының 2023 жылға арналған дүниежүзілік суды дамыту есебінде әлем елдері елдер халқының жиырма -да алты таза ауыз су көзі жоқ ал қырық пайызы антисанитарлық жағдайда өмір сүреді деп көрсетілген яғни үш жарым миллиардқа жуық адам жылына кемінде бір ай су стрессінде өмір сүреді соңғы қырық жылда жаһандық суды тұтыну жылына шамамен бір пайызға өсіп келеді ғалымдар дүние жүзіндегі судың жетпіс пайызы егін шаруашылығына кететіндіктен салада суды үнемдеу технологиясын енгізуді кешіктірмеуді өнеркәсіптен шығатын суды қайта өңдеп қолдануды көтеріп дабыл қағуда қазір судың маусымдық тапшылығы орталық африка шығыс азия және оңтүстік американың кейбір аймағында сезіле бастаса таяу шығыс пен орталық азияда су тапшылығының қауіптілігі арта түсті халықаралық ұйым су тұтыну бойынша әлемде көшбасшы елге түркіменстанды жатқызады бұл ел жылына жан басына шаққанда бес мың текше метр суды тұтынады қазақстандықтар жан басына шаққанда бір жылда екі мың үш жүз қырық бес текше метр өзбекстан екі мың текше метр қырғызстан бір мың текше метр суларды өз мақсаттарында қолданады демек салыстырмалы түрде біздің елде суды тұтыну деңгейі жоғары бұл ойлантатын күрделі мәселе өйткені біздің елге келетін су көздері трансшекаралық өзендерге байлаулы су біздің кемелді келешегіміздің кепілі десек қазірден бастап жүйелі жұмыстарды атқаруымыз керек президент қасым жомарт кемелұлы тоқаев әділетті қазақстанның экономикалық бағдары атты жолдауында су тапшылығының алдын алуда су шаруашылығы жүйесін тиімді жүргізуді трансшекаралық суларды ұтымды пайдалануды үкіметке шешуді тапсырды соған сай су ресурстар және ирригация министрлігі құрылғанына жарты жылдан аса уақыт өтті министрліктің нақты бағыт бағдары жүйелі жоспар қандай бұл сұраққа нақты жауапты қашан қалай аламыз аманат партиясының халықпен бірге атты сайлау алды бағдарламасы он басындық қамтыса соның ең негізгісінің бірі осы су мәселесін шешу жауапты ведомства суды стратегиялық басымдық етіп нақты қандай нәтижеге қол жеткізе алады бізге маңыздысы осы сондықтан төмендегі ұсыныстарды қарастыруды сұраймыз бірінші суды өнімдейтін озық технологияларды енгізіп инфрақұрылымын жетілдіру қажет технологиялық процесс ауыл шаруашылығынан ірі өндіріс саласына мейлінше қамтылуы маңызды әсіресе өндіріс орындарды суды қайта өңдеп қолдануды енгізу тиіс екінші мемлекетаралық комиссияларда ел мүддесіне сай трансшекаралық өзендерден алатын судың нақты көлемін белгілеп ел аумағында тездетіп су қоймаларын салуды шешу керек бұл мәселені мемлекет басшысы да ә, тапсырған болатын үшінші барлық салаға қажетті суды цифрландырып көлеңкелі су нарығын шектеу керек онсыз суды үнемдеу мүмкін емес төртінші шаруашылық су мен ауыз судың нормативін анықтап көлік жуу орталықтарына ауыз суды қолдануды шектеп озық технологияларды қолдану керек мәселен шымкент қаласы бойынша тәуліктік су тұтыну тәулігіне орта есеппен 198 де 9 метр құрайды оңтүстіктегі мегаполисте шамамен 200-ге жуық көлік орны бар бұл ресми тіркелген көлік жуу орны ғана енді қарапайым арифметика бойынша есептеп көрейік бір автокөлікті толық жууға орта есеппен 100 жүзден астам литр су, ә, су кетеді сондықтан бір тәулікте 195 көлік жуу орнына 10 көліктен жуылғанда жүз литр су шығындалады мұны шаршы метрге айналдырғанда жүз жеті тең болады бұған ел аумағындағы қалалар мен кенттердегі мыңдаған көлік жуу орнын қосыңыз мемлекет басшысы айтқандай екі жылға қарай орта азиядағы қуаңшылық жылына жалпы ішкі өнімнің бір бір де үш пайыз мөлшерінде зиян келтіруі мүмкін өзекті мәселеге қазір мойын бұрып іске кіріспесек ертең кеш болады осы мәселелердің өз құзыреттеріңіз шеңберінде қарастырып қатаң бақылауға алып оң шешімін табуына ықпал етулеріңізді сұраймыз құрметпен аманат партиясы фракциясының мүшелері